Ассаламу алейкум, ардақтағай, неферде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі судья Алмас Мұсабеков алдымен бүгінгі күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысы 70-ші мәрте кеншілер күні мерекесін атап өтті. Облыс әкімі шағын қалаларды аралап, кеншілерді кәсіби мерекелерімен құттықтады. Кеншілер күні мерекесінде қаламыздағы орталық демалыс және мәдениет саябағында көміршілердің арасында жарыс ұйымдастырылды. Көмір батыры байқауына аймағымыздағы 8 шахтаның командасы қатысты. Қаламызда кеңестік рок-музыкасының жарқын жұлдызы Виктор Цойға арналған монументалды композиция бой көтерді. Кино тобының жетекшісіне арналған ескерткіш белгінің ашылуына қатысу үшін марқұмның әкесі Роберт Цой арнайы Санкт-Петербург қаласынан келді. Биыл Қарағанды облысы кеншілер мерекесі күнін 70-ші мәрте тойлады. Облыс әкімі Ерлан Қошанов бірқатар шағын қалаларда болып, ондағы мерекені атап өту барысын тамашалап қайтты. Кеншілер күнін Қарағанды облысының тұрғындары дүркіретіп тойлады. Мерекелік шаралар тек Қарағандыда ғана емес, сонымен қатар кеншілер еңбек ететін қалаларда да ұйымдастырылды. Саран, Абай мен Шахтинск шаһарларында болып қайтқан Ерлан Қошанов концерттік бағдарламалардың жоғары деңгейде өткеніне көз жеткізді. Кеншілердің осы мерекесін ерекше атап өтеміз. Қауіпі де, қатері де, құрметі де мол бұл мамандық. Елбасымыз айтқандай, Қазақстанның гүлденуі ол Қазақстанның индустриялық гүлденуінің бастауында тұрған ол біздің қарағандылық шахтерлар деп айтқан болатын. Облыс басшысы Саран қаласында да болып қайт. Әкімнің құрметіне мұндағы Намақоновтар кеншілер отбасы да ілінді. Жануяның көмір саласындағы еңбегінің өтілі 217 жылды құрайды. Үйдің отағасы Геннадий Поликарпович жер астында 20 жыл еңбек еткен. Ал оның жұбайы Людмила Васильевна тау-кен құтқарушы мамандығы бойынша 40 жылдай уақыт жұмыс істеген. Людмила қарапайым лаборанттан лаборатория меңгерушісіне дейін жеткен. Ал Шахтинск қаласындағы мерекелік шара аясында көзге түскен кеншілер мадақтау қағаздары мен марапатталды. Аймақ басшысы халықты кеншілер күнімен құттықтай отырып, биылғы көмір өндіру жетістігіне тоқтала кетті. Биылғы жылы көмір өндірісі арта түсіпті. 2016 жылмен салыстырғанда көрсеткіш 21%-ға дейін өскен. Биылғы жылы 20 миллион тонна көмір өндірілді. Оның басым бөлігін Шахтинск қаласындағы шахталардың жұмысшылары шығарған. Осы үшін сіздерге үлкен алғысымды білдіргім келеді. Кеншілер күнімен, құрметті Шахтинск қаласының тұрғындары. Өңір басшысы айтулы күнмен кеншілердің жақындарында құттықтады. Мерекелік шара барысында қала тұрғындарына Роза Рымбаева Ресейдің атақты спорт лото тобы мен әнші Айқын өнерлерін паш етті. Ал концерттің соңында мерекелік салют атылды. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер күні мерекесінде қаламыздағы орталық демалыс және мәдениет саябағында көміршілердің арасында жарыс ұйымдастырылды. Көмір батыры байқауына аймағымыздағы 8 шахтаның командасы қатысты. Сайыскерлер темір жолмен бекітпе орнатып, өртте сөндірді. Аталмыш байқау облысымызда 2-ші мәрте өткізіліп отыр. Басты мақсат көпшілікті кеншілердің қиын да қауіпті еңбегімен таныстыру. Жаңабай Мұстафин тәжірибелі кенші. Тентек шахтасында 10 жылдан астам еңбек етіп келеді. Көмір батыры байқауына биыл 2-ші жыл қатарынан қатысуда. Өткен жылы 4-ші орынға ие болған тентек командасы биыл жүлделі орынға қол жеткізуге үмітті. Біріншіден бұл жақсысы бір-бір кеншілер басқа шахталарды бір-бірімен кездеседі. Бір жағынан мынау халыққа, өзіміздің жанұямызға оларды біз көруге тиіс. Біз не істеп жатырмыз жердің астында, қалай нетіп жатырмыз, соның бәрі қызық болады. Тентек шахтасының командасы биыл үлкен жанкерлер тобымен келген. Әріптестері мекеменің намысын қорғап, сынға түсіп жатқан кеншілердің есімдерін атап, ыстық қолдау білдірді. Тентек шахтасының командасын қолдауға жиналып отырмыз. Ұжымымыздың нәзік жандылары бірігіп, жанкүйерлік танытуға келдік. Биыл біздің жігіттер жеңіске жетеді деп ойлаймыз. Көмір батыры байқауы 8 кезеңнен тұрады. Ұңғылаушылар, жерасты слесарьлері, машинистер мен монтаждаушылар өз салалары бойынша ең үздік атану үшін барлық біліктіліктері мен білімдерін ортаға салды. Кеншілердің жұмысы қала тұрғындары мен қонақтарына өте қызықты болғандықтан шахтерлердің тартысын тамашалауға көп көрермен жиналған. Байқау ең алғаш шағын қалаларда ұйымдастырылды. Биыл аталмыш сайысты облыс орталығында ұйымдастыруды жөн көрген.
Завтра в городах Спутника Абай, Саранишн. Мерекені тойла осымен аяқталмайды. Ертен Абай, Саран, Шахтинск, Ахтас қалаларында шағын футбол, шахмат, дойбы мен армрестлингтен жарыстар өткізіледі. Шахтерлер спорттық сайыстарға белсене қатысады. Себебі осындай шаралардың барысында жұмыскерлер әріптестерімен және отбасы мүшелерімен демалып көңіл көтереді. Сайыс қорытындысы бойынша биыл да бас жүлде Шахтинск шахтасының командасына бұйырды. Ал екінші орынға Ленин атындағы шахтаның жұмыскерлері қол жеткізді. Жүлделі үшінші орынды Костенко кенішінің қызметкерлері еленді. Марапаттау шарасынан кейін барлық қатысушыларға арнап концерттік бағдарлама ұсынылды. Анар Қанатқызы Төлеген, Рашид Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда кенестік рок музыкасының жарқын жұлдызы Виктор Цойға арналған монументалды композиция бой көтерді. Темірден жасалған ерекше композиция абаттандырылған Олимпийская көшесінің саябағында орнатылды. Аталмыш шара Ернұр Ника Қазақ-Кәріс достастығы қоғамдық қорының бастамасымен жүзеге асырылды. Кино тобының жетекшісіне арналған ескерткіш белгінің ашылуына қатысу үшін марқұмның әкесі Роберт Цой арнайы Санкт-Петербург қаласынан келді. Бұл жақында ғана абаттандыру жұмыстары мәресіне жеткен Олимпийская көшесінің саябағы. Көпшілік демалатын орын елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласынан кейін күрделі жөндеуден өткен еді. Саябаққа Ернұр Ника Қазақ-Кәріс достастығы қоғамдық қорының бастамасы бойынша музыкант Виктор Цойдың құрметіне арнап монументалды композиция орнатылды. Кенестік рок-музыканың жарқын жұлдызы аңызадан Виктор Цойдың әкесі аталмыш шараға байласы арнайы Ресейден келген. Роберт Цой музыкант туып өскен Санкт-Петербург қаласында әлі күнге дейін ескерткіш орнатылмағандығын айтады. Сол себепті де өткен ғасырдың жарқын жұлдызы кино тобының жетекшісі Виктор Цойдың рухына құрмет көрсеткен қарағандылықтарға үлкен алғысын білдірді. Я не думал, что в таком городе, как Караганда. Мен Қарағанды шахарының тұрғындары үшін ұлымның есімі құрметті екенін білмеппін. Естуімше ескерткіштер тек қана ұлы тұлғалар үшін орнатылады. Менің Витькам сол ұлы тұлғалардың бір екенін сеземін. Сіздерге алғысым шексіз. Қарағанды қаласының әкімдігі мен Қазақ-Кәріс достастығы қоғамдық қоры бірлесе отырып, саябақты абаттандыру үшін сәулетшілер арасында конкурс жариялаған болатын. Жарысқа аймағымыздың барлық өңірлерінен сәулетшілер қатысты. 17 үміткердің арасынан Дмитрий Быковтың монументалды композициясының үлгісі ерекше көзге түсіп, бірінші орынды иеленді. Монументтің құрылымы трафарет түрінде жасалған, күн сәулелерінің ішінде Виктор Цойдың бейнесі жасалған. Был объявлен конкурс. Саябақты абаттандыру және Виктор Цойдың ескерткішінің жобасын дайындау үшін бір ай уақыт кетті. Аталмыш композицияға кино тобынан «Звезда по имени Солнце» атты өлең арқау болды. Музыкант Виктор Цойдың құрметіне арналған ескерткіштің салтанатты ашылуына жиналған қауымның қарасы қалың. Ольга Криводанова кино тобының әндері өзінің жастық шағымен тығыз байланысты екенін айтады. Сөйлеушілер арасында Виктор Цой ескерткішінің үлгісін жасау мақсатында ұйымдастырылған байқауды естідім, дейді Ольга. Қандай үлгі қаламызда бой көтеретіні қызықты болып, салтанатты шараға арнайы келген. Жақында ғана Виктор Цойға арналған ескерткіштің ашылатынын естіп, өз көзімен көруге келдім. Қаламыздың ортасында бой көтерген мемориалды композиция жоғары деңгейде жасалған. Маған монументтің идеясы ұнады. Кенестік рок жұлдызы Виктор Цойдың ескерткіші Олимпийская көшесінің саябағының төрінен бой көтерді. Қалалық әкімшілік қызметкерлері алдағы уақытта аталмыш саябақ музыканы сүйетін жастар мен үлкендердің сүйікті орындарын біріне айналатынына сенімді. Сонымен қатар шаһарымызға келген қонақтар үшін де бұл мемориалды композиция тарихи мәдени нысан болатынына үмітті. Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Виктор Цойдың құрметіне арналған бағдарлама мәдениет сарайындағы концертке жалғасты. Кино тобының музыкасын сүйіп тыңдайтын қарағандылықтар мен қала қонақтары үшін мәскеулік Солнечный дни тобы танымал туындыларда оркестрдің сүйемелдеуімен орындады. Аталмыш концертті тамашалаған көрермендердің қатарында музыканттың әкесі Роберт Цой да болды. Роза, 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 роза.
Солнечные дни тобы Виктор Цойдың барлық жанкүйерлері мойындаған ТМД төңірегіндегі ең танымал трибют-шоу. Бұл жолы шығармашылық ұжым рок бағытындағы композицияларды симфониялық оркестрмен орындады. Концерт барысында кино тобының баршаға белгілі «Восьмиклассница», «Группа крови» және «Атаман» сынды әндері шырқалды. Айта кету керек, «Солнечные дни тобы» қаламызға жыл басынан бері екінші мәрте келіп отыр. Бұл жолғы сапарларында рок-музыканың аңызы Виктор Робертовичке мемориалды композицияның ашылуымен өте маңызды және есте қаларлық, дейді топ жетекшісі. Наш проект. Біздің биылғы жоба Виктор Цойдың мерейтойына арналған «Аңыз адам 55» деп аталады. Бұл бағдарламамен біз жыл басынан бері бірнеше мемлекетті аралап өнер көрсеттік. Бүгін Қарағанды қаласында Виктор Робертовичке ескерткіш белгі ашылды. Музыканттың әкесі Роберт Цоймен таныстық. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Ал құрылысшылар көшесіндегі 19-шы үйдің күрделі жөндеуден өткен ауласы қолданысқа берілді. Осыдан 5 ай бұрын басталған абаттандыру жұмыстары өз мәресіне жетіп, кеншілер мерекесі күнінде жергілікті тұрғындардың игілігіне тарту етілді. Аталмыш жоба аймақтарды дамыту 2020 бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Бағдарлама аясында биылғы жылы 12 ауланы абаттандыру жұмыстарына республикалық бюджеттен 300 миллион теңге бөлінген болатын. Елбасының рухани жаңғыру мақаласынан кейін ағымдағы жылдың сәуір айында басталған абаттандыру жұмыстары уәде етілгендей тамыз айында толықтай аяқталып, кеншілер мерекесі күні аула жұртшылығына аманат етілді. Бүгінде ауланың шымылдығын Қазбек би ауданының әкімі Татьяна Шатохин ашып, жергілікті халықты кеншілер мерекесімен құттықтады. Кеншілер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Келе жатқан конституция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге және сіздердің отбасыларыңызға амандық, бақыт, үлкен қуаныш, тек қана жақсылық шын жүректен тілеймін. Лидия Павловна 12 жылға жуық құрылысшылар көшесіндегі 19-шы үйде тұрып келеді. Бүгінде үбірлі-шүбірлі отбасының діңгегі болып отырған әжей, бұрын соңды бұл аулада тіпті балалар ойнайтын әткеншектерде болмағанын айтады. Жаңа ауланы ұзақ уақыт күткен тұрғындар ендігі балалар үшін алаңдамай, емін еркін көршілермен әңгіме дүкен құратындарын да жасырмады. Сондай-ақ көрші ауланың бүлдіршіндері де ендігі осы ойын алаңына келіп, бұл маңды жандандыра түседі, дейді Лидия Маргачева. И у нас раньше здесь все загружено было, все завалено было. Бұрын бұл аула өсіп кеткен ағаштардан көрінбейтін, ал бүгін көріп тұрғандарыңыздай абаттандыру жұмыстарынан соң құлпырып жайнап шыға келді. Барлық тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Себебі бұрын балаларымыз ойын алаңыңыз деп жолға шығып кетеме деп алаңдап отыратынбыз. Ал қазір көз алдымызда ойнайды. Құрылысшылар көшесінің жас тұрғындарының қуанышында шек болмады. Қабден Сұлтан бала кезіне спортты жақсы көретінін айтады. Ол жаңа спорт алаңында таңнан кешке дейін доп теуіп, болашақта мықты спортсмендердің бірі боламын, дейді. Мен достармен футболды көп ойнаймын, спортты өте жақсы көремін, күнде шығып ойнаймыз баламен жиналып. Жаңа балалар келіп жүр бізге достарға. Құрылысшылар көшесінде балалар ойнайтын алаңқай және спорт алаңдары салынды. Аталмыш аула үшін 80 миллион теңгеден аса қаражат жұмсалды. Ауланы абаттандыру жұмыстарына пайдаланған барлық материалдар отандық өнім. Қазбек би ауданы бойынша үш ауланы абаттандыру жұмыстары қазан айына дейін жалғасатын болады. Ал кеншілер күні бүлдіршіндерге тегін балмұздақтар таратылды. Сонымен қатар аталмыш шара мерекелік концертке ұласты. Аяжан Ералқызы, Жаслан Мақұлбеков, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бұл кеншілер күні мерекесі 70-ші мәрте аталып өтілді. Қарағандының орталық мәдени және демалыс саябағында кеншілердің төр мерекесі күніне орай кеншілер еңбегіне даңқ пен құрмет атты концерт ұйымдастырылды. Мерекенік бағдарламаның көркін ресейлік спорт лато тобы мен Қали Байжанов атында концерттік бірлестік кіргізді. Қали Байжанов атында концерттік бірлестігі дәстүрлі түрде жыл сайын кеншілер күніне орай халыққа концерттік бағдарламасын ұсынады. Биылғы жылы Қарағандыға кеншілердің төр мерекесіне арнайы шақыртумен ресейлік спорт лато тобы келді. Кеншілерді құттықтап халыққа көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Тіпті қала тұрғындары әншілермен бірге 90-шы жылдардың хит әндерін шырқап би биледі. Ресейден келген спорт лато группасы, сонымен қатар біздің Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің ұжымдары қатысады. Кеше үлкен мерейтойын мына кеңшілер мәдениет сарайында өткізді. Ол жерде Роза Рымбаева, осы группа спорт лато, осындай біздің Қали Байжановтың ұжымдары қатысып.
Сондай-ақ кеншілер күніне орай әнім саған Қарағанды конкурсы өтті. Осымен 8-ші жыл қатарынан өткізіліп жатқан бұл жоба 300-ден астам мемлекетті қызметкердің басын қосты. Айта кетейік, біз қарағандылықтарымыз фестивалі елбасының бастамасымен жүзеге асырылып жатқан рухани жаңғыру жалпыттық жобасының бір бөлігі болып табылады. Жирмалты жастағы Әділет Әкішев жастар ресурстары орталығының ембеккері, мемлекеттік қызметкер әнмен әуес қой айналысатын айтады. Осымен 8-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отырған әнім саған Қарағанды байқауына бұрын соңды қатыспаған шенеунік сайыстың жеңімпаз атанарына сенімді. Бір ай бұрын айтты бізге, біз тапсырыс бердік, бірақ қатты дайындалдым деп айта алмаймын, өйткені мен өзім музыкамен жақсы айналысқаннан кейін еш қиындық болған жоқ, еш уайым болған жоқ, сахнаға шыққан кезде де халық өте жақсы қабылдады, барлық ұнады, барлық қарағандылықтарды кеншілер күнімен шын жүректен құттықтаймын, барлықтарыңызға денсаулық, махаббат тілеймін. Біз қарағандылықтарымыз фестивалінің аясында өткізіліп жатқан бұл байқаудың ерекшелігі қатысушыларында, дейді ұйымдастырушылар. Айтуларынша, биыл мемлекеттік қызметкерлер сынға түскен. Байқауға обастан 300-ден артық талант қатысуға ниет білдірсе, ақтық мәреге оның тек 11 ғана өтіпті. Сонымен қатар байқау қатысушыларға дауысты көрермендердің беруімен ерекшеленді. Бұған дейін таланттылардың тағдырын тек қазылар алқасы шешсе, биыл бұл мүмкіндік сайысты тамашалауға келген тұрғындарға да берілді. Деге біз гран-при бар. Өзіміздің Қарағандының Оскары деп атаймыз. Енді әр орындаушыға диплом, сосын азынаулақ жаңағы сыйлықтар. Қарағандылықтарды кеншілер күнімен құттықтаған қала әкімі барлық қатысушыларға сәттілік тіледі. Қарағанды әкімі жобаның мақсаты елбасының рухани жаңғыру жалпыұлттық бағдарламасын жүзеге асыру болып табылатынын да жеткізді. Сондай-ақ басшы осыдан 70 жыл бұрын тойлана бастаған мерекеде кеншілерге ерекше құрмет көрсетілетінін де тілге тиек етті. Қазынаға толы Қарағанды жерінің ең басты байлығы және өлкеміздің дамуының негізгі кепілі көмір десек артық айқындық емес. Сондықтан да Қарағанды қаласында өз өмірін білімімен, тәжірибесін шахтер кәсібімен байланыстырған және өзінің барлық күш-жігерінің мамандыққа адалдығын жұмсаған адамдарға ерекше құрмет көрсетіледі. Байқаудың қорытындысы бойынша бірінші орынды Қарақат Әбілдинаның «Асыл әжем» әнін орындаған Қарағанды қаласының жұмыспен қамту мен әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің жетекшісі иеленді. Көпбалалы отбасында туып өскен екі баланың анасына диплом мен бағалы сыйлық бұйырды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал саябақтағы жағалауда өткен мерекелік кештің көркін КВН ойындары да кіргізді. Сонымен қатар дәстүрлі Қарағандының жастық шағы атты ретро-фестивальді көрермендерде асыға күткен болатын. Мерекелік шараларға облыс әкімі Ерлан Қошанов қатысып, қала тұрғындарын мерекемен құттықтады. Қаламыздың орталық саябағында таңнан бастау алған мерекелік шаралар түнге дейін жалғасты. Жағалауға кішкентай сәбиден бастап қарт қарияға дейін жиналған. Бұл күнгі кеншілердің құрметіне арналған құттықтаулар да үстісіне төгіліп жатты. Бас сахнада көрермендерге арналып әуезді әншілер ән шырқап, мың бұралған бишілер биден шашу шашты. Қарағандылықтар да бұл күнді асыға күткен сыңайлы. С праздником вас всех, карагандинцами! День шахтеров! Праздником! Күшті, бәрі күшті маған ұнайды. Барлықтарын осы шахтер күнімен құттықтаймын. Біз үшін өте сондай керемет праздник. Концерттік бағдарламадан соң қонақтардың көңілін жергілікті КВН командалары көтерді. Түрлі салалардың тізгінін ұстап жүрген қарағандылық жастар бұл мерекеде үздік өнер көрсетті. Олардың ішінде Риксіз командасы мықтылардың мықтысы атанды. Жалынды жігіттер байқауға тыңғылықты дайындалып, тіпті өз ұрандарында шығарып алыпты. Құрметті қарағандылықтар, барлықтарыңызды кеншілер мерекесімен құттықтаймын! Қарағандылықтарды кереметтей кеншілер күнімен құттықтаймын. Елбасымыз бүгінде өтіп жатқан КВН-іміз елбасымыздың рухани жаңғырту жобасы аясында өтіп жатқан КВН-де
бес команда қатысуда, барлық командалар өте мықты дайындалды деген ойдамыз. Біздің командаға тоқталатын болсақ, дайындалу уақытында ешқанда қиындықтар болған жоқ. Тек қана алдыға деп келіп отырмыз. Міне таңнан басталған кеншілер мерекесі кеш батса да өз мәресіне жеткен жоқ. Керісінше, мереке көркі сағат сайын қыза түсуде. Дәл қазір орталық алаңдағы жағалауда жергілікті жайдарман командалары өнер көрсетіп жатыр. Ал сәлден соң бұл концерттік алаң ретро-фестивальмен жалғасатын болады. Мерекелік кешке келген халықтың қарасы өте көп, көңіл-күй өте көтеріңкі. Мерекелік кеш ретро-фестивальге ұласты. 8 жыл қатарынан тамыз айының соңғы жексенбісінде кеншілер шаһарының тұрғындары жастық шақтарын еске алу үшін қаладағы орталық саябаққа жиналады. Себебі бұл күні сахна төрінде сағыныш болған әндер шырқалады. Шырқалған ретро-әндерді қарағандылықтардың сағынып қалғаны байқалады. Жиналғандардың көпшілігі кештен алған әсерлерін жасырмады. Бүгінгі кеншілердің күні құтты болсын бәрімізге де. Кеншілеріміз жасай берсін, өмірді ала берсін көбірек. Бәрін құттаймын, бәрі көңілді жақсы бәрі. Настроение отличное, всех шахтеров с праздником. Я тоже бывший шахтер, поэтому помню этот праздник. Всем хорошего настроения. Мерекелік шара кешке дейін жалғасты, атаулы күннің нүктесін от шашу қойды. Аймақ басшысы да бұл күнгі шаралардың басы қасында жүрді. Радуемся таким прекрасным праздником. Спасибо! Аяжан Ералқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегіде жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.